Қазақстан телерадио корпорациясы мен отандастар қоры Алтайдан Анадолға деректі фильмінің таныстырылымын өткізді. Фильм Түркиядағы қандастар көшінің 70 жылдық тарихына арналған. Көрсетілімге тарихшылар, зиялы қауым және мәдениет саласының өкілдері мен журналистер қатысты. Фильмді жасаудағы басты біздің мақсатымыз өсіп келе жатқан жас ұрпақ, өскелең ұрпақ жастарымыз бар. Міне соларға біздің ұлттың басынан өткен осындай бір ауыр, қиын трагедиялардың болғанын көрсетіп, естеріне салғымыз келеді. Және сол қиындықтың барлығына қарамастан, ұлт ретінде, халық ретінде соның бәріне төтеп бердік, қалыптастық. Қай жерде жүрсе де тарыдай шашыраған қазақ өз тарихын да, мәдениетін, тілін де сақтады. Міне соны көрсеткіміз келеді. Деректі фильм Түркиядағы қандастардың қазіргі тыныс-тіршілігін көрсетіп, олардың атамекенмен байланысын нығайту мақсатында түсірілді. Сонымен қатар қос ел арасындағы достық қарым-қатынасты да көрсету. Фильмді жүзеге асыру Қазақстан ұлттық телеарнасына бұйырып тұр екен. Келіп басшылығымен сөйлескен кезде бір дегенде келісті. Біз 2-3 айдың ішінде осы жобаны жүзеге асыруға бастап кеттік. Сол Түркияға барғанда Түркия президент әкімшілігінің баспасөз арнайы басқармасы осыған тікелей қолдау білдірді. Барлық қалаларда губернаторларға тапсырма беріліп, фильмнің жаңа сапалы түсірілуіне барлық мүмкіндікті жасады. Біз Алтайдан Анадолға атты деректі фильмнің алғашқы көрсетіліміне арнайы келдік. Керемет туынды шығыпты. Тарихымыз, мәдениетіміз ортақ болғандықтан бұл фильм бәріміз үшін маңызды. Бауырлас екі елдің тарихы тоғысқан кезеңдер кейінгі жылдардағы кейбір оқиғаларда қамтылған. Жобада кешегі тарих, түрік жерінде тұрып жатқан қандастардың бүгінгі өмірі, кәсібі, қаралы көштің көзі тірі куәгерлері, олардың ұрпақтары да қамтылған. Кино өте әсерлі болды, өте ұнады, өте жақсы мағынамен шығарған. Нағашыларым бүгінгі таңда Стамбулда тұрады. Және фильмнің өзінде ретінде ортасында нағаш апамды көріп қалдым. Өте қуаныштымын. Туындыда Тибет, Үндістан мен Пәкістан арқылы өтіп, Түркиядан пана тапқан қандастар тағдыры ұлт тарихындағы ең ұзақ саналатын қазақ көшінің тарихы баяндалады. Фильм авторы Азат Рыстанбек. Түркияда түсірілді. Түркияның 4 қаласында, ол Анкара, Стамбул, Стамбулдың 2 ауданы, қазақтар көп шоғырланған ол Бағжылар және Зейтінбұрын ауданы. Сосын Измир шаһарында түсіру жұмыстары жүргізілді. Кейін қазақтар жалпы алғаш болып қоныстанған, алғаш жағы баспанаға ие болған Алтай ауылында, яғни Ниде аймағында түсірілді. Фильм түрік тіліне де аударылды. Тарихи туындыны Қазақстан ұлттық арнасынан тәуелсіздік күні қарсаңында көре аласыздар.